Ассалаумағалейкум достар, көптен күткен 3-ші сериямызды салдық. Барлықтарыңызға жақсы көрсетілім болсын. Құдай қаласа, егер сіздер дәл осылай қолдайтын болсаңыздар, біз 4-ті саламыз, тоқтамаймыз. Лайк, комментарий, тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Жақсылап тамашалаңыздар. Бір есік таш күтіп қайтады. Тақылдатқанға, ашпай атқанға, душқа түсіп атына дізім. Не істебасың сен? Йога ма? Ассалаумалейкум, әміршім. Сендер түйістік бересіңдер ма, бермейсіңдер ма? Жаным, бәрі сен ойлағандай емес, қазір бәрі... Жап аузыңды. Не істеп біз үйде? Ерігіп жүрген жоқпыз. Не істеп? Өткендегі айтқан ақшаңды алып келдік. 1 миллион. Айттым саған, далаға жаймай-ақ қой, желмен ұшып кетеді деп. Осындай болатын ішім сезді ғой менің. Қойшы, білгіш. Ішің сезген болса, осы үйдің егесі ана заведениенің бастығы екенін сезбедің ба? Байлардың үйіне бірінші рет кірген адамсап, бақырайып, кәдімгідей таң қалып кірдің ғой. Мен ішім ондай майда-шүйде нәрселер сезе бермейді. Мен ішім сезетін нәрселер. Бүгін чота жаңбыр жауады-ау. Машина мойкаға бермей-ақ қоямыз ба? Мына көше прок сияқты айналып өтеміз ба? Сондай сияқты нәрселер ғой, мен ішім сезетін нәрселер. Онда болмайды екен онда. Майда шүйде болмайды саған. Мынандай ішпен, мынандай қарыммен крупный нәрсеге өту керек саған, аман. Бұндай болмайды. Мынау сенікі емес па? Дәл өзі ғой. Мынау да қасында жатыр екен, бұл да сенікі шығар? Извращенец. Жеркеншісі бәле, неткен ұятсыз едің. Жасың болса мыңға келді. Әлі осындай приколдар айтып жүрсің ба? Кешіш доста. Бар енді ана бір жоғары бір жерге қойып қой, адам баспайтын жерге. Құстар келіп алып кетеді. Құстар алып кететіндей бұл саған наның ұсағым еді. Болды енді қойып қойса бір жерге. Біреу өтік шығар, алып кетеді ғой. Болмаса өзіңде алып ала сал, скоро уже тағасың ғой сен. Чота Амантай, кетейікші мына жерден. Мына жердің желі жаман екенше абыройың жан-жаққа шашады. Или қымбат район бізге болмай жатыр ма? Мына жер қиындау екен, кетейік. Басқа арзанда өзім үйреніп қалған жерлерге бара беру керек. Жека-мыға демей-ақшы. Шеф, маған берсеңші, өзім жуып қоям ғой. Жоқ, бұны өзім жуам. Сен ана көлікті жу бар. Неге постоянно осы машинаны өзіңіз жуасыз? Түсінесің ба? Адамда өмірінде өзі бір зат, немесе бір оқиға болады. Адамға баға алып келетін ше. Менде осы 9-ка. Қалай сонда түсінбедім? 2000-ші жылдары әкем бүкіл малын сатып маған осы 9-каны әперген. Содан кейін менің осы жағдайға жетуіме себепкер осы машина болды. Бір күн таксовать етіп жүрсем, жолдан бір бай біреуді аламын ғой. Сөйтіп оны емханаға дер кезінде жеткізіп, ана байдың өмірін құтқарып қалдым ше. Содан кейін ана бай мені жұмысқа тартты да. Сөйтті да содан бері ісім оң болып, осындай жағдайға жеттім. Өміріңіз кинодағыдай болған екен ғой, кинодағыдай. Арасында бұл көлік бұзылып қалса ше, немесе қараусыз қалса, өмірімде де жұмыста да бір проблемалар көбейіп кетеді. Сондықтан да бұл машинаға жан тәніммен қараймын. Түсінікті, шеф. Сендер тентек болып қойғансыңдар ма? Ақша алмадыңдар ма сонда? Бір тиын алмадыңдар ма? Қайда теңге? Наоборот, 2 миллион косякқа кіріп кетті ғой. Не үшін? Ана әміршім, әміршім деп, мана бәлеқор бар ғой. Уғыры құсап, любой жерден шығып қап жатыр ғой. Негіз әжептеуір жөндеп жатқам. Киіміме су төгіліп, киім су болып қап, жайып қойғам ғой. Желмен ұшып кетті да. Сол кезде ананың күйеуі келіп қалса бола ма? Сонымен әйеліне айқайлап, маған айқайлап, сонымен арыз алмаймын деп, в общем, 2 миллион беретін болып келісіп
шықтық. Айт бөле. Сен жұмыс істеген сайын беретін ақшаң көбейіп баратқан жоқ па? Соны айтса, отпуск алам ау. Қандай отпуск өзің 15 жыл отпуск алып келдің ғой? Кеше ғана. Қашан беру керек енді ол ақшаны? 60 сағат берді ғой. 60 сағат? Сол 60 сағатты мұғалімдерге берсе ғой? Рахаттанып жұмыстарын істейді. Еще оны әлдеқандай 60 сағат деп 3 күн деп айта салмайсың ба? Қой, 60 сағат деген 3 күн ба? Бекер түсіріппіз ғой, я. Нені? Негіз 72 сағат берген ғой. Сонымен қазір ойлап тұрмын да, сәл біз туп етіп, саудаласып, сәл түссеңізші деп 60 сағатқа түсіргенбіз. Ол да бірден келсе сәбетті. Күнді сағатпен айтқанға миларың ашып жатыр. Минутпен айтса далбасылап кетейін деп тұрсыңдар ғой. Жынды қылатын шығарсыңдар мені. Жынданбай қоя тұр. Бірінші тамақ жеп алайық бөле. Қарын ашып, мазақ ашып, ми ашып, ауыз сасып, уайым басып, көңіл жасып, қарыз басып, құт қашып кетті ғой. Тағы да сәл тамақ жемейтін болсаң, Мұқағалимен жарысайын деп тұрсың ғой сен? Мұқағалимен жарысып, Амантаймен алысып, Таганза барысып деп кете бересің ғой. Кеттік болды, ұйқастарың немене бәле? Перешкімен көже ішіп алайық. Машинаға бензин де құю керек. Ақша да қалмады ғой. Сөйтейік. Не жазып ағасың, бөле? Қуатжан Павлович бұл. Ол экске дәл осылай жарнама бердік. Бұл маркетинг бөле. Жолдан тоқтатады, вызбен жұмыс істейтініміз біледі. Кеттік болды, отырыңдар. Бұл. Бұл да дұрыс шығар енді. Все, тогда удачи, брат. Братан, трассадан хабар келді. Фураларға біздікілерден басқа бірлерде көз тігіп жүр екен. Ох, бля. Кімдер екен ол? Пока белгісіз, бірақ естуім бойынша боксер Дубинка малдар дейді. Дубинка дейсің ба? Ертең трассаға шығып өзің анықтап көрсей. Болды, братан. Айтқандай, байы братан қашан келеді? Білмедім соны ше. Анау Россиядағы новый партнерларды тапса, бір-екі күнде келіп қалар. Неге сұрадың? Трасса жел не дейді екен? Мен тұрмын ғой. Неден қорқып тұрсың? Өзім-ақ шешем ғой ондай проблеманы. Или тек сен багиді ғана тыңдайсың ба? Жоқ. Братан просто сұрағаным ғой. Жақсы болып қалды, ішке ел қонып сәл, жыланның беті қайтты. Маған да дұрыс болып қалды, қарын шығып ел қонып. Саған бір емес, 4-5 ел қонды ау. 3 порция жеп қойдың ғой. Жаман жеркенсіз жете кесінші. Аппетитіңді апасың екен. Кезінде ата бабамыз бір адам бір күнде бір қойдың етін жеп қойған. Бір қойдың етін жесе соған сай батыр болған ғой. 3-4 күн кейде бір апта тамақ жемей соғысқан. Сенде наоборот сияқты ғой. Тамақ жеп алып бір апта ұйықтайтын сияқтысың ғой. Қойшы, сенікі дұрыс. Жігіттер, мен жестко косякқа кіріп барадым ше. Мен сендерді алып жүрсем, тамақтарыңды әберіп жүрсем, бағана да айттық, көжемен бір пирожки салайық деп, бір как будто сендерді асырап алған сияқтымын ше. Уайымдамашы бөле. Ертең айлықтан ұстап қаласың ғой. Қандай айлықтан ұстаймын? Бір тиын тауып отқан жоқсыңдар ғой. Қандай айлықтан ұстаймын? Біздің де басымызға қарға шығар. Біздің де жағдай реттелер. Мынаның бәрі есте ғой. Ертең құтылып тастаймын. Қойыңдаршы. Құдай қаласа бәрі жақсы болады. Қойшы, сен вообще сөйлемеші. Кетейік, тұра бермек, жүре берек, ақшасы бар адам ұсап. Қойшы, Амантай. Бәч. Тек байлардың үйіне заказға келетін болдық қой, Осы адресқа? Бұл да бір ана бәлеқорға қатысы бар үй болып қалмаса болды. Не істеу керек бөле? Білмеймін енді.
есік алдын тазалау, тамардың тазалау деген сияқты жұмыстар ғой. кеттім онда. Тота бөле. Мен өзім кірейін, келісіп, жақсылап біліп алайын, шарт ақшасын алып алайын, сосын кіресіңдер. Айтпесем болмайды, өзім көріп шығайын десе. Мынауың өзгерейін депті ғой. Мына арыз жазып жұмыстан екеуміз шығып кетсек, мынаның компаниясы құрдымға кететінін ойланбай ма? Соны айтамын ғой шеше. Кеттік, кірейік. Так, мына үйдің артында біраз мусор жиналып қалған ше. Одан кейін мына бурчатканы жуу керек. Мына девятканы көрдің ғой? Бұл тиіспеңдер болған. Тұрған жерінде тұрсын. Болды. Түсінікті. Естілші, балдарға айтсам жуып қой десеңіз. Тағы да айтам. Машина тұрған жерінде тұрсын. Шаң болып баратса, өзім жуам. Түсіндің ба? Түсіндім. Ассалаумағалейкум. Тәте қалайсыздар? Үйді өлтіріп, набесті айырып жіберіпсіз. Қаншаға шықты? Біздің папашки деп осыған қызығып жүреді. Мыналар ма істейтін? Осы жігіттер ғой. Точно істей ала ма? Істеп жүр ғой, істейді көке, уайымдамаңыз. Мен ертең кешке келем. Үлгеретін шығарсыңдар? Ертеңге дейін бітіріп қоймыз, Құдай қаласа. Так, үйде біреу қала ма? Жоқ, ешкім болмайды. Бірақ бір нәрсені алып кетем, ұрлайым деген нәрсе болмасын. Мына жерде сигнализация, камера бүкілі қарап тұр. Болды көке, түсінікті. Енді бізге жұмысқа бірдеңе беріп қойасыз ба? Так, бірдеңе дейсің ба? Жете ма? Жетеді. Рахмет. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Атеистсің ба, жақын? Жоқ, ачу. Уағалейкум ассалам деп айтпадың ғой. Уағалейкум ассалам. Енді дұрыс болды. Мұсылман адам сөйтіп амандасу керек қой, ұят болады. Осы үйде тұрасың ба? Жоқ, осы жерде шөпқа жұмыс жасаймын. Кім болып істейсің? Жеке оққағар. Оқым біле. Жеке оққағар. Оққа қанмайсың ау сен. Ара барса доп қағасың ау. Оған да күмәнім бар. Ачу, қатты приколистсің ба не? Ренжіме. Жай әңгіме болсын деп. Айтпақшы, мынау девятка кімдікі? Шефтіңкі ол. Менің арманым ғой девятка ше. Анау магазин жаққа бір айналып қайтам десем бере ме екен? Ол бастықтың талисманы. Айдамақ түгілі сен отырғызбайды. Жақындап жүрмеңдер, ато бәрімізді айырады. Темірге жылайды десе, сен де қатаймай тұра бер. Так, болды ғой, Болды. Так, бөле, кесе бер. Кесіңдерші. Так, осы кісілер, көке, осы екеуі реттейді. Бәрін. Ассалаумағалейкум. Ну хорошо. Если бір нәрсе дұрыс болмаса, спрос сенен. Түсіндім, уайымдамаңыз. Бәрі жақсы болады. Мен уайымдамаймын. Мен ескертіп жатырмын. Болды. Бір ауыз сөзіңіз, мөлдірген көзіңіз. Атам замандағы цитат емес пе? Балдарға девятканы ескерт. Хорошо. Тима, кеттік. Мына братан бәлеқор біреу сияқты ғой. Қашан бір өзім сияқты добрый, ақ көңіл бір кәдімгі ашық бір клиентке барады екенбіз. Бөле, шілей өзіңді қатты мақтап қойған жоқсың ба? Главный ақшасын берсе болды ғой. Ақшаны алдым. Міне. Короче, мына үйдің артындағы шөптердің бәрін тазалайсыңдар. Сөйтесіңдер, бурчаттың бәрін жақсылап жуасыңдар. Ең главный, машинаға тиіспеңдерші. Қатты айтты осы машинаны, білмеймін не екен. Жарай ма? Мен кесе берем. Болғаннан кейін звондайсыңдар, алып кетем. Жарай ма? Сен де бізге көмектессей, бір пропискасы жоқ адам құсатып жұмсап жатсың ғой біз. Бөле, баста қалай келістік? Мен заказ тауып берем, сендерді апарам, алып қайтам. Сендер істейтін болдыңдар, дұрыс па? Оң үстіне мына жерім ауырып тұр ма, бір бәле болып тұршы, кете берем ше. Бопты. Звондайсыңдар ғой? Анау уазигіңді айдай бермеш, бензин таусылады. Қойшы, немен жүресің, үшеуің бір велосипедке мініп аласыңдар ма? Бастаймыз.
качелядан бастайық та. Бірден үйтіп кетпесейші. өлтіресің от души рахмет, брат. Аха, позвонимся. Жақсы. Братан, Че там, не болды ентігіп? бағи братан айырылып қалдық. Россияда бір өлтіріп кесіпті. Не? Еба. Қалай ол? Кім өлтірген? Білмеймін, хабар жоқ. Тек өлтірді дегенді ғана естідім. Не істейміз, балдар жинап Россияға шығамыз ба? Тоқта, оны аспай ойланайық. Бля, сука, кім істеген оны? Бля, көмексін жігіттердің бәріне ескерте бір. Кешке дейін естіртуге барамыз. Амал жоқ, тағдыр солай жазылған ғой. Сен әзірге бара бер. Алло, Салим. Ассаляму алейкум. Как ты? Да, отлично. Угу. Да, баги завтра будет в Москве. Угу. Ну, ты сделай, как мы договаривались. Угу. Убери его так, чтоб не осталось никаких следов. Да, я пришлю адрес и все остальное. А оставшую сумму получишь, когда до меня дойдет весть, что баги погиб. Ей жаным, айғыр ғой айғыр. Қуасың ба? Вукстың немене бөліп өткен? Қазір өзі ұшатын машиналар шығып кеткен. Әркімдікі өзіне ай көрінер көзіне дейді. Мысалға саған да біреу ғашық болып қалуы мүмкін. Ойбай, ғашық болса несі бар? Ғашық болатында жігіттің сұлтаным. Красавчикпін атак. Сөзімді қайтып аламау. Ғашық болу мүмкіндігі автоматически азайды. Уровень нөлге түсті ғой. Қуа берме, жүр кетіп одан да анам мұсып сыртқа шығарып тастайық. Амантай, маған сенесің ба? Не қалды? Просто мынаны бір оталдырып, бір айналып келмесем ше, жұмысқа желание болмай тұр. Қуасың ба? Адам құсап айтып кетті ғой, тиіспеңдер деп. Ой, біріне қанға ештеңе қылмайды, тура осы орнына алып кеп қойып қойсақ болды ғой. Тем более қолтаулы бұл, ашамайсың бұны. Ашам май? Ашамайсың. Ашам деймін. Ашамайсың деймін конкретно. Мә, еркектің екі сөйлегені Амантай болған, сөзіңде тұр. Давай, ашыл көрейік. Қолыңнан бір бәле келетін адам ұстап. 15 жыл болды түрмеде жатқан, қолына дым келмейді ғой шеш. Ой. Абайлаш, Еба, малсың ба, не істедің? Зато аштым, сөзімде тұрдым. Мал екесің. Көтімізді айратты ал бұйып, біля. Аға, сол ақша келгеп, Баги көкеден сұрайын десем, ол кісі жоқ екен. Баги көкең жоқ енді. Оны өлтіріп кетіпті. Қорқып кеттің ба? Біздің орта осындай енді. Базар жоқ, сенде ақша, авторитет бәрі болады. Бірақ любой время өліп қалуы мүмкін да. Сен соған дайынсың ба? Қорқпа. Ровно жүрсең өле қоймайсың. Одан кейін мен айтқанымды тыңдасаң, ұзаққа барасың сен. Ма? Жете ма? Жетеді ғой. Одан кейін көмек бүгін бос болмайды. Заказдардың бәрін өзің реттей бер. Түсіндім. Болды, бара бер.
саған айттым ғой осыны айдамай ақ қойшы деп. Осындай болатын ішім сезді менің же. Ішің тағы жұмысқа шықты ма? Ішіңнен сұрашы, мынаның жүретін жүрмейтін сезіп тұр ма? Үйістіп ұрысып отқан кезде егесі кеп қалады қазір. Одан да жөндейтін әрекет істейік. Уайымдамаш, бір нәрсесін қыламыз. Түссей, шеш неменеге отырсың жалпиып? Менде баз жөндейтін танысым бар. Бірақ көзбен істейді. Бір көзбен емес, екі көзбен жөндеп берсін. Жүргізіп берсе болды ғой. Соған звондасай, біз сүйреп алып кетсін. Ол машина айдай алмайды, тек жөндейді ол. Немене бәле? Точно источник па? Источник жүр кетіп одан да апарайық жүр. Қалай барамыз оған? Амантай! Амантай! Не? Осылай машина итеретінді ішің сезіп пекен, сезбеп пекен, сұрап көріш. Жүре күлі адам өз шашап өлейін деп келе жатқан кезде қача бір-екі бала тауып алу керек еді. Итерсетін. Итерсетін бала дегеніз ұятсыз, извращенец, наказ. Машина итерсетін адам деп атыр ме? Адам өз өлейін деп келе жатқан кезде отырып алып бұл шеп. Мынауың точно істей ма? Мынаны өзін істету керек сияқты ғой. Жігіттер, атақшы көзім соқыр болғанымен құлағым жақсы істейді. Сравнениелерің болса, басқа біреу істейтіндер. Бойға, братан, айып етпеш, өз арадағы әңгіме ғой. Саған арнайы кеп тұрып, братан, істеп беріп жіберші бізге, өтініш. Отыр деп отыр, отыр. Отырайын ба? Отыр. Не істейін, ремен тағайын ба? Енді? Не істейін, дұрыстап түсіндіріп айтшы. Өзің істеп андыршы, басқа бір істейтінші болмас. Бол, Бойға, тоқташы, өтініш. Бойға, дұрыс түсінбей қалдың сен негіз. Мен ана Амантайға айтып отырмын. Нан, бірдеңе көріп бершен. Енді оталдыр деп тұрған жоқ біз ағай. Неғып қарап тұрсың оған? Оталмай тұрған жоқ па? Оталып тұрса саған келеміз ба? Оталдырып берсең olsun. Оны оталдыру керек па? Оны оталдыратын Кемаро деген өзінің бастері бар, қазір соны шақырайын. Мынауың соқыр таза істей алмайды екен ғой. Кән? Ойбай, машина жөндейді деп. Өз әрең жүр. Анауыңды бір сонда біреу кеп тұрмасын қазір? Көрейік енді ананы. Кел атыр ғой. Мынауыңды жөндей алмайтын біреу сияқты ғой. Братан, құлағым естімесе де мен туралы айтып отқандарың білем ғой. Братан, сенбесең бар ғой, басқа жерге бара берші, братан, болмаса. Саған емес, брат. Біз просто екеуміз сөйлесіп тұрмыз. Сабынды не қылам мен? Сабын нес? Сабын демедім ғой мен. Құлағым естімейді деп әрбірін айта бермеңдер. Мынауың тас керен ғой. Тупой ма деп тұрсам. Қаяқтан алласы бағасы мынандайлармен. Біреу көз соқыр, біреу құлағы естімейді, тас керең. Бір дені сау источник бар ма? Жарайды, кешірді ме? Бұдан кейін қайталанбасын. Машина немен жүретін білесіңдер ме өзі? Конечно, бензинмен. Қайдағы бензин? Бензин деген асқазан дәріс емес пе? Бензин жоқ қой ішінде. Ішім сезген еді осына. Ішің айтшы, сәл көтін қыса тұрсын. Адамның өзі әрең тіл табысып сөйлесіп тұрған кезде. Босқа итеріп келдің ба сонда? Бос шығағанда не үшін итеріп жүрсіңдер? Қойы, бензин алып білік. Жігіттер, бензинді ала келіңдер. Кетік, отыр, кетік. Қандай мәселелі тауып аласың біле. Мынаның терезесін қай жерге жөндетуге болады екен? Менде таныс бар ғой, сол жерге апарайық. Қойшы сен, вообще сөйлей алмайтын болып шығатын шығар. Өзіміз деймін ау. Не ана қолыңда? Бензин ғой, керек болып қалама деп абала сағам. Тұрады. Алло, Елжас. Болды, қазір берем.
Бөле ғой. Ау бөле. Не? Ош, қайдасың қазір? Болды, қазір барамыз. Қаланың сыртындағы свалканы білесің ба? Тартайық сол жаққа. Что-то бөледе проблема. Қойш, келіпті. Салам алейкум. Айдың аманында, күннің жарығында. Не болды сонша әбетте адам ұрлап? Іздеп жүріп түн болды ғой? Алейкум салам. Кеме жат тік ет не болды саған? Білесің мені? Өлеш. Тоқтаңдар, ебать копать. Биыл қыс қатты болатын сияқты. Қақтан біліп қойдың? Анан қарсы суық тартатын киімдер киіп алған ғой үстіне. Еще үстіндегі өзіңкі емес, әпшесіңкі сияқты. Қойса күлмесе, осы сияқты главар. Мынау сен бөлең ба? Бұл фуфлужник қой? Бөле, қарсың ба не? Қақтан біліп қойдың? Фуфлужник деп түрмеде қарыз адамды айтады. Короче, жігіттер, бұл крупный сумма бізден ақша алған қарызға. Бизнес ашам деп. Соны қайтармай жүр, біраз уақыт болды. Қайтаратын түрі де жоқ қой. Братан, 1 минутқа бола ма? Біраз ақша алдың ба? Нормально алғам ғой. Кеше айтпайсың ба? Қарызым бар деп, тамақ жемей қоятын ақ қой. Қош бөле, ол ақшаң жетпейді ғой. Сантехник, бұлай тұршы. Короче, гелік бізде қалап, 1 апта срок береміз. Одан кейін, ана машинаны алып қаламыз. Шамал қарыздан құлай берсін бөлелерін. Братан, бұл машина біздікі емес. Бұны алып қаламайсыз. Жағдай айналып кеткен біреудікі. Бөле. Ебать. Ешак, ана баклашкідегі бензин ішінде қалдырдың ба не? Не осы машинаның өртеніп кететін ішін сезбейді? Короче, жігіттер, 1 апта срок береміз. Біз кеттік, короче. Кеттік, жігіттер. Не болып кетті ол? Или бір оқытылып жібереміз ба? Сөйтеміз-ау, жолымыз болмай кетті. Ана үйдің мұсырын тазаладыңдар ма, қача? Жоқ, қайықтың. Бұрш жатқанында жумадық. Енді мына машинаны естиміз енді. Қанша тапсырған еді машинаға теспеңдерші деп. Неге деп келдіңдер бұны? Бөле сені звондағаннан кейін алып ұшып, ештеңеге қарамай айдап келе салдық қой. Рахмет бөле. Кешірші мен бәрін ерте айтпағаным үшін. Бір ауыз айтуың керек еді, ескерді. Сен де қуалды екенсің, неғып қарыз болып жүрсің? Не істеймін бөле? Қарыз жоқ адамның өзі бар ма қазір? Әке-шешем ажырасқаннан кейін екеуінің татуласқанын күттім. Сөйтіп жүрген кезде әкем қайтыс болды. Оның артынан анам қайтыс болды. Жұрт айтпасын, жетім сорлы дәйдіп жүр демесін деп еңбек еттім. Қара жұмыс істедім. Кішігірім бизнес бастадым. Жақсы бір жетістіктерге келіп, ақша таптым, дос таптым. Сонымен тапқан ақшаның үстіне тағы ақша тапқым келіп, тендермен айналысып едім. Қасымдағы партнерім қатып кетті.
Одан кейін ақша да болмады, қарызға да кірдім. Қасымдағы ақша бар кезде жүрген достарымның ешқайсысын таппай қалдым. Сол кезде түсіндім, адамға ең керегі әке мен шеше екендігін. Ойлаймын осы адамдар ажыраспаса екен деп. Әйтеуір одан кейін мына кофені алып енді жақсы болып келе жатқанымда сен шықтың түрмеден. Шыға салып бизнестің көтін шығардың десей? Жоқ бөле. Саған реніш жоқ. Бәрі жақсы болады, амалдамыз. Машина зор жанып жатыр, я? Картошка болса тастап жүріп, күлінен үфіріп тұрып, жеп алсаң, қарындаш күтті. Егерде мен өлсем, әлемге бәле болмас, қоғамның біреуі кемі еш нәрсе байқалмас. Егерде мен өлсем, жалғанның жаны дәмәс, ақынның бірі кетіп, бірі болар аспаз. Егерде мен өлсем, бауырым жалғыз жататады, бары бұлғасар, мен сізде таңы атады. Егерде мен өлсем, көшерлер шоғырланады, тәулік бойы телефонды тінтушілер жоғалады. Егерде мен өлсем, достарым келіп жүрмейді, түнде кеш қайтқанымда көршінің иті үрмейді. Егерде мен өлсем, билер өркей бермейді, анашым енді балаң кешігіп үйге кірмейді. Егерде мен өлсем, қарызды ұмытыңыз, ұл қызыңыз өскенде тапталмасын құқыңыз. Іші тығыз жолаушы 13-80-69, аялдамада күтпейді мен жүретін автобус. Егерде мен өлсем, әлі де кездесем, арттан келер жұртыма ақталып не десем, қандай өмір тастадың деп болашақ талап етер. Бұл ғұмырды пайдасыз бекерге бос өтсем.